Жібек жолы бойындағы 3 мың көліктің аспайтын еді тәулік бойынша өтетін. Қазір 12-13 мыңға бат, 15 мыңға дейін жақындап қалды. Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі. Бұл жолдың өте пайдасы бар біздің өндірісімізге. Азияның байлығын Еуропаға, Еуропаның Азияға сатсақ, соның ішінде біздің ол ісінде біраз үлесі бар. Ғасыр жобасына баланған халықаралық көлік дәлізінің арқасында жол жолға елмен жалғасып отыр. Осы аптада арнайы репортаж.